Биыл Жамбыл облысында 800 шақырымға жоқ жол жөнделеді. Негізінен ауыл ішілік көшелерге басымдық беріліп отыр. Мамандардың мәліметі бойынша жол жөндеу жұмыстарына 24,7 миллиард теңге қаралған. Қаражаттың жартысына жуығы қуатты өңірлер ауыл ел бесігі жобалары аясында республикалық бюджеттен бөлінді. Тараз қаласының орталығындағы Түйте Пірімқұлов атындағы көшеге соңғы рет 1987 жылы асфальт төселген. Содан бері жөндеу көрмеген жолы әбден тозды. Енді екі аптадан соң тұрғындар тақтайдай тегіс жолмен жүреді. Көшеміз біраздан бері жөндеу көрмеген еді. Шаңбыр жауса балаларымыз лай кеш мектепке баратын. Енді міне көптен күткен жөндеу жұмыстары басталды. Жақын арада бітеді деген ойдамыз. Биыл қала шетіндегі біраз тұрғын үй алабына көңіл бөлінді. Олардың қатарында 15-ші шағын аудан мен қант зауыты алқабы бар. Сонымен қоса құрылым массиві де алдағы бірнеше жылда асфальтталады. Жалпы облыс орталығында 80 шақырым жол орташа жөндеуден өтеді. Бұрыл АБВ массивіне 3-3 миллиардқа жоба бар. Соның бастауына биыл облыстық бюджеттен 330 миллион теңге берілген. Қазір конкурсы өтіп, жұмыстарды бастай береміз. Қалған қаражатын келесі жылы республикалық бюджеттен сұрайтын боламыз. Биыл облыс бойынша 433 жол жөндеу жобасы іске асырылады. 3-3 шақырым көше жолдары жаңадан салынса, 11 шақырымы қайта жаңғыртудан өтеді. 777 километрлік көше орта жөндеумен қамтылмақ. Айта кетерлігі, аймақта елді мекен жолдарын жөндеуге аса мән беріліп отыр. Қаржыландыру екі есе өсіп отыр деп айтсақ болады. Былтыр мысалға 157 шақырым жол облыс бойынша елді мекен көшелері жөнделді. Биыл 200 шақырымға артып отыр. Облыстағы жол жөндеу жұмыстарына 25 мың тонна битум қажет. Жауаптылар бұл тұрғыда биыл мәселе туындамайды, қажетті мөлшердің жартысы қолда бар дейді. Айта кетерлігі, жолшылар биыл облыстық және аудандық маңызы бар даңғылдардың 98%-ын жақсы және қанағаттанарлық жағдайына жеткізбек. Мерей Байет, Руслан Хатилла, хабар 24.